Армардақтағайын қайырлы күн жайық жұртшылығы. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазда күншуақ бағдарламасы. Эфир тізгіншісі Назгүл Пахман. Бүгін күндердің султаны жұма, осы қасиетті күні тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Біз мазмұнды сұхбатты бастамас бұрын кезекті әуезді әнге берсек, құрметті көрермен, арнадан алыстамаңыздар. Жеті су жеті өзенім, сағынып сені келемін. Алыстап кетсем өзіңнен, өртенер менің өзегім. Жеті су жеті өзенім, сағынып сені келемін. Жеті су жердің жанаты, жанатым менің өзенім, өзенім. Жүрегім соған балқыған, махаббатым бар қыраным, қанатындай боп қалқыған. Өзелім, ай өзелім, өзелім мені. Жеті су елім, жұмақтай жерім, көмілдір көлім, аспандау белім. Өзелім менің жеті су елім жұмақтай
Ақындық шығар айыпты, әлі де білмен себебін. Өлеңге айтып қойыппын, өмірдің айтпа дегенін. Деп өлеңге жан сырын ақтаратын, жыр құдіретімен тілдесетін ақындардың әлемі бөлек, жаны ерекше. Бүгін студиямызға да бар мұңын қаламға артатын, ішкі толғанысын жырмен өрнектейтін өмірге ғашық, өлеңге ғашық ақын ару қонаққа келіп отыр. Сонымен қатар ұстаз өзінің шәкірттерімен келген екен. Ендіше бүгінгі студиямызға келген Күншуақ бағдарламасының құрметті меймандарымен таныстыра кетейін. Шайхиниязова Гаухар Жәрдемқызы, Аманат партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалының қоғамдық қабылдау бөлімінің меңгерушісі, Жауқазын жас қаламгерлер мектебінің жетекшісі. Қош келдіңіз. Сонымен қатар бүгін біздің студиямызда Жауқазын жас қаламгерлер мектебінің шәкірттері таныстыра кетейін. Элназ Миржанова, Алдияр Сисенбай, Гүлбегім Нұрымғали, Алижан Тұрғали, Жахангер Тілекқали, Адина Дәулетова және Нұрислам Тілекқали. Құрметті студия қонақтары, алтын уақыттарыңызды бөліп бүгінгі Күншуақ бағдарламасына өзіңіздің шәкірттеріңізді алып келгеніңізге алғыс білдіреміз. Енді осы 50 минут ішінде керемет бір поэзия әлеміне саяхат жасайтын, иә, өлең жөнінде керемет бір ойлар, пікірлер айтылатын, кішкентай бүлдіршіндердің жауқазын жырлары оқылатын бір тамаша бір эфир болады деген ойдамын, рухани эфир болады деген ойдамын. Ең алдымен сұрақты бастағым келіп тұр, кеше ғана күзді ұнаттым деген. Осындай атаумен біздің қаламыздағы нөмірі 42-ші Ақниет гимназиясында өзіңіздің өмірдегі, өнердегі, өлеңдегі ұстаздарыңыздың қатысуымен керемет бір өлең мен өмір саған ғашықпын атты сіздің алғашқы туындыңыздың тұсаукесер кеші өтті, иә. Ең алдымен осы кештен бастасақ, бір әлеуметтік желідегі бейнероликтерден байқасақ, бір жып-жылы, бір әдемі, бір сондай бір рухани кеш өткен сияқты, иә. Өзіңіз айта кетсеңіз. Иә, рахмет. Сіз үшін де бұл кеш өзі бір тосын сыйға толы болған сияқты ғой? Әрине, рахмет. Ең бірінші осы студияға өзіммен қоса осы шәкірттерімді бірге шақырғандарыңыз үшін көп-көп рахметімді айтамын. Ал енді кешегі өткізілген кездесу кеші, осы жазда жарық көрген «Өмір саған ғашықпын» атты кітабымның таныстырылымы, тұсаукесері де өткізген кездесуді бұны 42-ші мектеп гимназиясының басшысы, қалалық мәслихаттың депутаты Азима Зинатқызы Губашева ханымның бастамасы менен, сол кісінің қолдауы менен, ол кісі өзі ұсыныс тастап, жаңағыдай сондай кездесу өткізейік деп едік деп барлығын ұйымдастырып, қонақ ретінде шақырды. Әрине, тосын сыйға толы болды ол кездесу, өткен себебі көптен көрмеген адамдарды, азаматтарды, ұстаздарымды шақырып, сол жерде жаңадай тосын сыйға кезіктік. Бұл енді алғашқы тұсаукесер ғой сіздің? Бұл алғашқы, тұсаукесері таныстырылымы болды кітаптың. Ол жерде ұстазым Талап Таймасұлы Қуаныш ағай қатысты. Бұл кітаптың алғашқы ең бірінші таныстырылымы болу өтті кеше. Тамаша. Енді жалпы бұл күзді ұнаттым деп аталды ғой. Сіздің енді алтын күз, жаңағы күз туралы көптеген қалам тарттыңыз, иә, өзіңіз. Жалпы шындығында осы күз мезгілінде көп ақын шабыттанады, ерекше бір сезімге бөленеді. Жалпы енді күз айында сізде бір осы күздегі керемет бір көңіл күй, керемет бір өлең, бір шығармашылық тебіреністер болып жатыр ма сізде? Осы күз айы қалай әсер етіп жатыр? Күз айы жаңағы кеше кездесуде де айтып өткенде, күз әрине маған жақсы әсер етеді, жақсы жағынан. Күз біреулер көктемді аңсайды, көктемді сағынады, бірақ маған күз ұнайды. Күзді ұнатам, күзде бір сағыныш бар, күз мезгілімен бірге бір өзімді сондай бір қиялға ерік беретін адаммын. Сол себептен көп ақындар айтады ғой, күз келсе бір әдемі мұң келеді, жанымды жылатқалы және де емдегелі дейді. Иә, сол мұң тербейді көңілді, жаңа дұрыс айтасыз. Осы күзбен барлығы байланысты деп ойлаймын. Сол себептен де көп өлеңдерімде осы қоңыр күзде, алтын күзде жазылып жатады. Енді шындығында кейбір адамдар, қарапайым адамдар дейікші, күзде жай ғана жапырақтар, ал ақынға сол бір жапырақтың түскені өзі бір үлкен сезім.
бәрі басқаша әсер алады, иә? Әдемілікті басқаша сезінет, басқаша байқайт. Әрине, табиғаттың түрлі құбылыстары ол жақсы жағынан ақынға, жалпы өнер адамына әсер етеді деп ойлаймын. Иә, керемет. Енді осы кітабыңызға қайта оралсақ, жалпы кітабыңыз қалай осы халыққа тарту етілді? Осын демеушілік танытқан жандар болды ма? Осы кітапқа атсалысқан? Иә, бұл кітапты негізі мен өзім өлеңдерімді жазып, жинақтап жүрдім де, бірақ кітап шығарам деген ондай бір жоспарым болған жоқ, иә. Әлі ерте шығар дедім, әлі толықтыру керек шығар дедім, әлі өзімді оған кітап шығаруға лайық көрмедім өзімді. Шынын айтайын, бірақ та жаңа сол қолға салған азаматтар болды, ел ағалары, осы сенің жазбаларыңды әлеуметтік желіде үнемі оқып отырамыз, қолға ұстап бір оқып шығатындай кітабың неге шықпай жатыр деген сұрақтарын астына алды. Иә, шығарамын деген сияқты әңгімемен құтылып жүрдім, бір күндері шыға жатар деп. Бірақ та батылыңыз жетпеді ғой. Батылым жетпегенде сол өзімнің толық дайын болған жоқпын осы кітап шығаруға. Бірақ та жаңағы шығарайық, қолыңа ал деп жаңағыдай тапсырма ретінде беріп, және оны өзіміз көтеріп аламыз, қолдаймыз деп шығарған бұл облыстық мәслихаттың депутаты Нұрғазы Сәтбайұлы Сәтбаев деген ағамыз бар, меценат. Осы кісінің қолдауыменен кітабым осы жазда жарық көрді. Енді әр ақын жалпы өзінің енді елестетеді ғой, бір кітабым болса екен, бір осындай атау болса екен деп. Жалпы сіз бұрыннан ойлап жүрмедіңіз, өмір саған ғашықпын деп аталады бұл кітап деп? Әлде осы кітап жаңағы жұмыстары басталғаннан кейін бұл тақырып? Негізі кітап шығару бұл оңай нәрсе емес. Әрине, машақаты көп дүние. Иә, оңай нәрсе емес. Оның жаңа ішкі мазмұнынан бөлек кітаптың сыртқы келбеті, оқырманға жаңағыдай қалай қабылдайды деген сияқты сұрақтар мазалайтыны үшін, бұл ретте менің осы өмір саған ғашықпын деп алғаным, бұл атаудың негізі қазіргі кезде біздер осы сондай бір уақыттарда өмір сүріп жатырмыз. Қазір арамызда даттайтын да, қаралы пікір, қара пікір, агрессия, негатив өте көп. Сол себептен де бір позитив болсын деп сол өмірге, әрине әр адам ғашық болу керек, әр адам өмірден өзінің орнын алуы керек. Сол себептен де осындай бір оқырманға ой салсын деген мақсатпен өмір саған ғашықпын деп алдым. Содан кейін бұл кітаптың жаңа сыртының мұқабасының аппақ етіп таңдауымның да себебі осындай. Өмір қашанда әдемі, қашанда жарқын, қашанда ашық. Сол себептен де біздерде сол өмірге сондай рухани да адами жаңағыдай ләззат алуымыз керек. Осы бір минимализмнің өзінде бір философия жатыр дейсіз ғой. Иә. Тамаша. Керемет. Кітабыңыз жөнінде керемет ақпараттар алдық. Ендіше шәкірттеріңізге сөз кезегін берейік, иә. Жалпы жаңа Жауқазын жас қаламгер мектебінің жетекшісі деп таныстырып жатырмыз. Мінекей шәкірттеріңізді де ала келіпсіз. Енді ең алдымен түсінікті болу үшін мектеп жөнінде жалпы ақпарат бере кетсеңіз. Мен өзім негізі мамандығым педагогпын, қазақ тілі мен әдебиеті мамандығын бітірген болатынмын. 2009 жылдан бастап Орал қаласындағы Орал қалалық мектептен тыс жұмыс орталығында жұмыс жасап келемін. Сол жерде қосымша білім беру педагогы ретінде оқушыларға сабақ беремін. Енді оған осы Жауқазын жас қаламгерлер мектебі құрылмастан бұрын біздер Ақберен жас ақындар мектебі, өзіңіз білетін, өзіміз сол жерден талап ағамыздың қасында бірге көмекші болып, сол жерде жаңағыдай жас жеткіншектерді, кішкентай балаларды өлеңге баулып көмек етіп жұмыс жасадым. Содан кейін осы Жауқазын жас қаламгерлер мектебінің ашылғанына биыл 2-ші жыл. Біздер екі топта, бірінші топ, екінші топта жұмыс жасаймыз. Балалар шығармашылықпен, тек қана өлең ғана жазумен емес, сонымен қатар шығармалар, түрлі әңгімелер, ертегі, эсселер жазумен жазуға баулаймыз балаларды. Енді бүгін оқушылардың тек бір бөлігі ғана келіп отырған.
балалардың шығармашылыққа дами отырып осы біздің қазақ әдебиетімен сусында туға, олардың әдебиетті үйретуге енді тырысып жатырмыз. Балалар қосымша білім алу арқылы мектептен алмаған білімдерін осы біздің мектебімізге келіп, үйірмеге келіп алып жатыр. Тамаша, енді сөз кезегін сіздерге берейік. Жалпы осы Жауқазын жас қаламгерлер мектебіне қашан келіп едіңіздер? Сіздерге жалпы несімен ұнайды осы жөнінде? Айта кетсеңіздер. Сәлеметсіз бе? Микрофонды ала ғой, Адина. Жалпы осы Жауқазын жас қаламгерлер мектебіне биылдан бері қатысып келем. Өзім негізі қазақ тілі мен әдебиетке құштарлығым зор. Сол құштарлықты арттырып, одан әрі даму үшін осы Жауқазын жас қаламгерлер мектебіне келуді жөн көрдім. Осы үйірме өзінің соңындай бір бізге тек өлең шығарма жазып беретіп қойына қоймай, кәдімгі білім әлеміне саяхат жасағандай боламыз. Осы ерекшеліктермен Жауқазын жас қаламгерлер үйірмесі менің жүрегімді бауырап алды десем де болады. Тамаша, керемет. Ендіше, осы сұраққа тағы кім жауап бергісі келеді? Жалпы Жауқазын жас қаламгерлер мектебі жөнінде, бұл мектепте не үйреніп жатырсыздар? Осы жөнінде айта кетсеңіздер. Алижан. Қайырлы күн. Менің есім Тұрғали Алижан. Мен 11 жастамын. Жалпы осы Жауқазын жас қаламгерлер мектебіне осы мектеп ашылғаннан бері келіп жүрмін. Ашылғанына биыл 2 жыл толып жатыр. Осы 2 жыл аралығында көптеген осы Жауқазыннан көптеген білім алдым, көптеген өлеңдер шығардым, әңгімелер, түрлі қалай айтсақ болады, рухани өзімді дамыттым. Осы жас қаламгерлер мектебіне орай. Тамаша. Жалғастыра кетсеңіздер. Элназ. Гүлбе. Сәлеметсіздер ме? Мен өзімді таныстырсам. Менің есімім Мержанова Элназ Алмасқызы. 4-ші қосымша білім беретін мектеп орталығының 5-ші асынып оқушысымын. Және де Жауқазын жас қаламгерлер мектебіне қалай келгенімді айтып кетсем. Мен мектебімді үздік оқушымын. Және де үздік оқушыларды жариялаған кезде Инстаграм парақшасына дарынды балаларды шақыртты. Соның арқасында 2020 жылы алғаш рет барып, ұстазым Гауһар Жәрдемқызын кезіктірдім. Содан сабақтар оқып жүрмін, нақты сабақтар өте қызықты өтеді. Мысалға, қызықты жаңалықтар, мақал-мәтелдер айтылады, жаңа бала келсе әрқашан бір-бірімізді таныстырамыз. Және де күніне бір өлең немесе бір шығарма жазамыз. Мен өзім негізі өлең жазғанды жақсы көремін, өлең жазғанды жаным сүйеді. Және де Талап Таймасұлы ағамыз секілді мен көптеген кітаптарым болғанымын қалаймын. Сондықтан да мен мына дәптеріме өлеңдерімді, жазған өлеңдерімді жинақтап жүрмін. Және де осы жақында біздің Гауһар апайымыздың алғашқы кітабы шықты. Мен сіз үшін өте қуаныштымын. Ары қарай дами беріңіз. Және де 11-ші 5-ші сынып аралығында өткен сайыста, Сәкен атамыздың сайысында 15 минутта өлең шығару арқылы 3-ші орын алдым. Бұл мен үшін үлкен дәреже. Сол өлеңімді оқи кетсем. Әрине, мархабат болады. Мержанова Элназ, Сәкен Сейфуллинге хат. Сенің інің бар ғаламды баурады. Жазған жырын жүрегімді жаулады. Ұлтын сүйген еңбегін еш кетпеді, оған куә қарқаралы таулары. Көзін ашып біліменен халықтың, көтерсен деп көкке қарай талпындың. Тип кетті жазықсыздан жазықсыз, 37-38 салқының. Орындалмас армандарын көппеді, түсінеміз заман бәрін шеттеді. Қалай ғана ұмытамыз атыңды, тұрғанында Сәкенімнің мектебі. Жеттің бізге тарих болып, ән болып, іздеп оқыр ұланың көп ерендеп, қалам алып рухына мен хат жаздым, көмейдегі сұлу сөзбен өлеңдеп. Мен бұл өлеңді Сәкен Сейфуллинге ең алдымен хат жаздым, одан кейін осыны өлеңге аударып жаздым. Мен негізі өлеңдік алт жасымнан бастадым. Және де мен жазуым себебі мен Абай атамыз секілді нақты көзбен көріп жүрген ақындардың Талап Таймасұлы, Гауһар Жәрдемқызы, Ақышты Бақтыгереева секілді ақын болғым келеді. Тамаша.
керемет, армандарың орындалсын. Шындығында әдебиетке құмар, жырға құмар, бүлдіршіндер екенде өздерінің сөз саптауынан, өлеңді оқуынан көрініп тұр, иә? Бұған да бір мектептің тегізіп жатқан септіктері зор шығар енді шындығында. Әрине, әрине, бұл жерде біздер тек қана өлеңді жай шығарып қана қоймай, оны қалай оқу керек екен, басқа ақындардың да өлеңдерін қалай оқу керек екен, мәнерлеп қалай жүректен жүрекке қалай жеткізіп оқу керек екен, не бағыт беріп үйретіп отырамыз балаларды. Сол себептен де балалар барынша осы берілген білімді өздері қабылдап, содан нәтиже шығарып жатыр. Керемет, тамаша. Енді шетағы кім өзін өз туралы айтқысы келеді, өлеңін оқысы келеді? Гүлбегім, микрофонға сөйлей қой. Сәлеметсіздер ме, тағы да мен өзімнің ұстазым атты өлеңімді оқығым келіп тұр. Әрине, болар. Рұқсат берсеңіздер. Білім берген, нәр берген, сыныпқа біздің сән берген. Ақылшым менің ұстазым өмірімді әрлеген. Күн нұрындай күлім деген, еркелетіп күнім деген, ұстазымның алдында қателіктер білінбеген. Өмірге үлкен жолдаған, үнемі мені қолдаған, мейірімді менің ұстазым, анадай бізді қорғаған. Тамаша, Гүлбегім, бәрекелді. Ендіше, Алдияр. Сәлеметсіздер ме, тағы да. Мен де өзім шығарған өлеңді айтып берсем. Әрине, болады. Бәрі ақын екен, иә? Бәрі кәдімгідей өздерінің жектен шыққан өлеңдерін оқып, ұстаздарына, еліне деген. Бұл мен әкеме арнаған өлеңім. Тамаша. Мінезді көркем өнеге менде елға, кенемін әкемді мен биік шыңға. Менің әкем менің мақтанышым, менің әкем мен үшін дара тұлға. Әрбір сөзі мағыналы да салмақты, кіші пейіл сегіз қырлы жан жақты. Қамқор болар, пана болар ұлына, мақтан тұтам әкешімді ардақты. Әкем үшін мен ақылды баламын, өсіп келем 11-ге енді толамын. Санама құйып әкем айтқан ақылды, өскенде әкемдей дана боламын. Бәрекелді. Бұл жүректерінен шыққан өлеңдер. Иә, жүректен шыққан керемет, бір перзенттік сезіммен әкесіне деген өзінің махаббатын өлеңмен жеткізіп жатыр, иә? Ендіше кезек берейік, Жахангер. Микрофонды беріңіздер Жахангерге. Ең бірінші өзін таныстырып кетсе, иә? Менің атым Тілекқай Жахангер. Жауқазын Жасқалан келеді мектебіне. Бірінші рет 42 айында ініміз екеуміз келдік. Керемет. Інісімен бірге қатысып. Інісімен бірге қатысып. Гауһар жазыңызы бізді тек қана өлең жазуға емес, ойынды дұрыстап шығаруға үйретті. Ойынды дәптерге жазуға үйретті. Ойынды бір адамға жеткізуге үйретті. Сосын. Керемет, Жахангер. Тамаша. Ендіше Нұрислам, інісі сөйлеп жіберсін. Өзіңді таныстыра кет. Менің атым Тілекқали Нұрислам. Мен нөмір 19 мектеп 4-ші Г класында оқимын. Ағам айтқан сияқты, біз екеуміз 42 айында осы Жауқазын Жасқалангер мектебіне келдік. Ұнайды ғой жалпы саған, иә? Иә. Сол мектепте не үйрендің мектеп арқылы? Мен мектепте жазуды және жаттауды. Өлеңді қалай оқуды, иә? Өлеңді қалай оқуды және. Әр түрлі кітаптар оқып, өзіңді дамытуды үйреніп жатырсың ғой. Бәрекелді. Көп рахмет. Келгендеріне 2 ай болды. 2 ай болды, иә? 2 ай болды. Енді шындығында көбі ақын болғым келеді, ақын қалай боламыз деген бір сұрақтар қойып жатады ғой. Негізі ақын деген ол мамандық емес, иә, өзің жақсы білесіз. Ақын болу үшін осындай кішкентай бүлдіршіндер сияқты 1% болсын бір өнердің ұшқыны, дарын болу керек, иә. Жалпы өзіңіз ұстаз ретінде қазіргі таңда болашақ осы бір әдебиетке құмар ақындарды десек те болады, иә, тәрбиелеп жүрген жан ретінде айта кетсеңіз. Жалпы ең алғаш бала келгенде, мысалы, ең алғаш сіздерге неше жасында келеді? 5-6 жастан. Иә, кішкентай кезінен келеді. Көбі тіпті кейде өлең оқығанды жақсы көрсе де, өлең шығаруға деген қабілеті кейде болмай жатады, иә. Сол кезде жалпы қалай сол бойындағы бір ұшқынды қалай лаулатасыздар? Қалай бір әдебиетке құмар жан ретінде тәрбиелейсіздер? Сіз ұстанатын
Бұл жерде деген жауқазын жас қаламгерлер мектебіне оқушыларды біздер 6 жастан қабылдаймыз. Жалпы 6 жаста енді қаламгер болып, ақын болып, ешбір адам олай қалыптаспайды. Әріпті, сөйлеуді енді үйреніп жатырған балақайлар келіп жататын. Оларға біздер ең бірінші, жалпы бұл жерде айта кеткім келеді, бұрын біздер өзіміз Ақберен жас ақындар мектебінде оқып жүргенімізде, ішімізде енді өлеңге қабілеті болмаса да өлең жазуға, бірақ та әдебиетті жақсы көретін, жақсы әңгіме жаза алатын, жақсы ақын болмаса да, ақынға жақын, өлеңге, прозаға, поэзияға жақын балалар болды. Сол кезде ұстазым айтатын, жалпы қандай да бір қосымша білім беру мекемесінің ең басты мақсаты бұл балалардың бос уақытын тиімді өткізу, және ол жерден керемет мықты ақын, мықты жазушы болып шықпаса да, жақсы толыққанды тұлға болып тәрбиеленіп шығады балалар. Сол себептен де бұларға ең бірінші келгенде біздің ұстанатынымыз, мен өзім балалармен ашық сөйлескенді жақсы көремін. Ойларын қысылмай, ұялмай айтындар деп айтып отырамын үнемі. Өздеріңіздің пікірлеріңіз, әр адамның деген өзінің ұстанымы, өзінің пікірі болу керек. Және оған әр адам оған құрметпен қарау керек деп. Сол себептен де бұл балалардың жаңа ойларын ашық айтуға, жаңа нақты бір пікірде болуға тәрбиелеп жатырмын. Сол себептен де бұлар енді ақын болар, ақын болам деген армандары да бар, таудай талаптары да бар. Сол себептен де балаларға ең бірінші жаңағыдай қоғамда өмірде өз орындарын дұрыс табуға біз қосымша білім беру педагогтары, жалпы ұстаздар болып барлығымыз бірге атсалысуымыз керек деп ойлаймын. Сонда ғана біздер оқушылардан жан жақты тұлғаны тәрбиелеп шығарамыз деп деген ойдамын. Ал балалар енді өздерінің қарым қабілеттерінше, мүмкіндіктерінше жаңағыдай жұмыстану жатыр. Енді бүгін эфирге келіп, ішінде толқып отқандары да бар шығар, бірінші рет келіп отырғандары да бар, алғашқы рет осы студияға қадамдарын атта отырған балалар бар. Сол себептен де оның барлығы түсінікті жағдай. Сол себептен де балаларға әрмен қарай да осындай жарқыраған студияларда осы қонақ болып табуларына мен әрқашанда тілекшімін. Өте жақсы. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, тікелей эфирде танымдық сазды Күн Шуақ бағдарламасы бүгінгі студия қонақтарына, оның ішінде жас жауқазын жас қаламгерлер мектебінің шәкірттеріне сіздердің қояр сауалдарыңыз немесе жолдар тілектеріңіз болса, экранда көрсетілген 8700028869 нөміріне жолдасаңыздар болады. Немесе тікелей эфирде байланыс нөмірі 8800068 нөміріне хабарласып, тікелей эфирде өзіңіздің ақ тілегіңізді жаудыруға мүмкіндігіңіз бар. Сонымен қатар айта кететін жайт, бүгін біздің Ақжайық телеарнасының белді мүшесі, біздің әріптесіміз Мұрат Амангелді туған күні. Барлық ұжым атынан бүгінгі біздің әріптесімізді құттықтай отырып, зор денсаулық тілейміз, отбасы аман болсын, әдемі ғұмырдың иесі болсын, өмірінде тек қана керемет сәттер, ұмытылмас естеліктер, шуақты кезеңдер көп болсын деп тілек білдіргіміз келеді. Осы әдемі ән осы бір туған күн иесінің құрметіне арналады. Құрметті көрермен, Төл арна қосулы болсын. Деген ойымды ойда жоқта ойран еттің Ұзатпай келуші еді құс қаттарын Құштыңда қарлығаштай ұстатпадың Күн өтті сағат бойлап, арқама қанат байлап Артыңнан қуып жетер күш таппадым Мен сені сағындым, келмеме қасымнан табылдым Көркіңді көруге зәрудім, көрінбей кетер дейді ағылдым Мен сені сағындым, сапсанға салдың ауға
ал өзің сандың ба? Айнала шомылғанда ай нұрына, аққудай қонбайсың ба айдыныңа? Мен сені сүйер едім, сен мені дүниенің, кетсең де айырбастап байлығына. Көзіңнен түпсіздерін кеңіз көріп, өзіңнен үмітімді мен өзбеген. Шүлдесен тілегіме, ұядай жүрегіме, келерсің көгершің де ешеміздеген. Мен сені сандым, келмеме қасымнан табылдым. Көркіңді көруге зәрмін, көрінбе кетерден ағылдым. Мен сені сағындым, сарсанға салдың ауға. Көрермен, тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Біз сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырсақ, енді сіздің кітабыңыз жөнінде айтып жатырмыз, өмір саған ғашықпын деп. Енді жаз айында айтып жатырсыз, халыққа тарту етілді деп. Енді қазіргі таңда көптеген халық, сіздің оқырмандарыңыз кітабыңызды оқып жатыр. Енді неше түрлі пікірлер айтылып жатқан шығар, я өзіңіздің жекеңізге шығып та тұрақты оқырмандарыңыз пайда болған шығар. Енді келесі кітап қашан болады, келесі өлеңіз қашан болады деген сияқты, енді ақынға қойылатын сұрақтар ғой. Иә, иә, пікірлер әр алуан. Осы кітап таралғаннан кейін жаңағыдай қазір деген жақсы ғой. Әлеуметтік желі бар, қазір ақпаратты тарату өте ыңғайлы және жеңіл. Сол себептен де жаңағыдай бірінен бірі естіп, әлеуметтік желілер арқылы, әсіресе Инстаграм арқылы жаңағыдай қыздар, жаңағыдай өлең поэзияны жақсы көретін қыздар бір-бірімен жаңағыдай жарыса оқып, видеоға түсіріп, одан кейін бөлісіп, жаңағыдай сол арқылы басқа да бұрын соңды мені мүлдем танымайтын адамдарда жекеме шығып, жаңағы басқа қалалардан шығып, осы кітабыңызды қалай алсақ болады деген сияқты сұрақтарменен жаңағыдай өздерінің пікірлерін айтып жатыр. Әрине, пікірлер көңіл қуантады. Жақсы сөз жарым ырыс дейді ғой. Жақсы сөз айта білгеннің өзі бір бақыт. Сол себептен де осы оқырмандардың жақсы тілектері, жақсы сөздері, олардың жақсы жылы пікірлері әр өнер адам қанаттандырады деп ойлаймын. Алдағы күнге одан да жақсы өлеңдердің жаңдай туылуына, жазылуына өзінің септігін тигізетіні сөзсіз. Сол себептен де барлық осы пікір білдіріп жатырған, құттықтап жатырған барлық оқырмандарға, қолдаушыларыма көп-көп рахметімді айтамын. Иә, енді шындығында қазір кез келген адам бір кітап шығарса, өзім ақынмын деп бір дандайсып кетеді ғой. Бірақ енді сіздің бойыңызда ондай қасиет жоқ. Тіпті ақын деп таныстырайық десеңіз, жоқ деп жатырсыз. Әркез өзіңізге, өзіңіздің өлеңдеріңізге сын көзбен қарайсыз, иә. Ал қазіргі таңда өзіңізге, жазатын өлеңдеріңізге, жырларыңызға көңіліңіз тола ма? Мен әрқашан да өз-өзіме сыни көзбен қарайтын адаммын. Бір нәрсені жасағанда дұрыс жасадым ба, дұрыс жасаған жоқпын ба деп оны ойланып, жаңағы жүз толғанып, үнемі мен әр жұмысыма тек ол өлеңге қатысты емес, өмірде де өзіме сыни көзбен қараймын. Сол себептен де мені
ақын деп үстіп таныстырып, таудай қылтып, ондай жағдайларды көп қалай бермейм. Өткен себебі мен оған әлі дайын емеспін деп ойлаймын. Дайын болған уақытта оны да көре жатармыз деп ойлаймын. Ал енді жағы өлеңдерге, өлең жазғанда үнемі сыни көзбен қарап отырам. Сонымен қатар жазылғаннан кейін жазылатын пікірлерді де қарап отырам. Сынға қалай? Сынға, сынға дұрыс қарайын. Әрине, айтылады ғой енді, иә. Сынға дұрыс қарайын. Өйткен себебі сын түзелмей, мін түзелмейді дейді. Егер сын дұрыс сын болса, оның артын жөндеуге, әрине, құлақ асып тыңдауға тырысамын. Жақсы, тамаша. Енші тағы да сөз кезегін шәкірттеріңізге берейік, иә. Жалпы осы Жауқазын жас қаламгерлер мектебінде жүріп, жалпы осы әдебиетте, өнерде жүріп жеткен жетістіктеріңіз көп шығар, бағындырған белестеріңіз, биіктеріңіз. Осы жөнінде айта кетсеңіздер. Ілназ. Бұл мектеп тың арқасында мен көптеген жетістіктерге жеттім. Мысалға, көптеген газеттерге шығып жүрмін, көптеген мәнерлер бар. Мақалаларым жарайланып тұрады, иә, өнерлерің. Және де көптеген мына сайыстарға қатысып жүрмін. Және бұл Жауқазын жас қаламгерлер мектебінің арқасында мен өлең жазып үйрендім. Сондықтан да менің бұл мектепке деген алғысым шексіз. Тамаша. Алдияр. Мен әрине мен жетістіктерім бар. Осы жақында ғана Жауқазын жас қаламгерлер мектебінің әлеуметтік желісіндегі ұстазым деген өлеңім жарияланды. Менің жетістіктерім 2019 жылы республикалық онлайн жарыста мен бас жүлде иегері болдым. Менің қалалық жүлдегер болғаным бар. Тамаша. Бүлбегім. Мен осы Жауқазын қаламгерлер мектебіне келіп көп шығармалар жазам, өлеңдер жазам, бірақ әлі алар жетістіктерім көп деп ойлаймын. Алда деп ойлайсың, әрине? Алда деп ойлаймын, тырысамын соған. Енді алдағы уақытта көптеген жетістіктерге жетемін деп ойлаймын. Керемет. Жалпы мен осы Жауқазын жас қаламгерлер мектебіне мектебімен көптен жетістіктерге жеттім. Мысалы, балдар айтып жатыр, жаңа газеттерге шығып жатырмын деп. Менде де солай болған, енді көптен газет журналдарға шығып, көптеген қалай осындай өзіме бұл газет немесе журналға шығу өзіме бір жетістік. Басқалар енді қалай қарайтын білмеймін, бірақ өзіме бұл үлкен жетістік. Әрине, кезгелген адамның, кезгелген жалпы ақынның өлеңі шыға бермейді ғой. Газетке, журналға, облыстық деңгейдегі. Жалпы, я қазіргі таңда жетістіктерім бар. Осы Жауқазын жас қаламгерлер мектебіне келгелі бері, бұрында мен өлеңнің тек қана мағынасын түсініп оқитынмын. Ал қазіргі таңда қазір өлеңнің тек қана мағынасын түсініп қана қоймай, сонымен қатар мен оның ережесін, ұйқас түрлерін өзіме түртіп алам. Келесіде, мысалы, өлең шығарма жазғанда сол идеяларды, ебілмаса ұйқастарды сол қолданамын. Жақсы. Ендіше, Жахангерге сөз кезегін берсек, Жахангер жалпы кімнің, қандай ақын жазушылардың өлеңдерін, жазушылардың жаңа керемет шығармаларын оқисың, жақсы көресің? Абай Құнанбайдың шығармаларын жақсы көремін. Ол адам жақсы адам екен. Оның өлеңдерін кішкене-кішкене жаттап жүрмін. Еше бір өлеңін оқып бересің, иә? Тамаша. Ғылым таппай мақтан ба, оны таппай баптан ба, құмарланып шаттан ба, ойнап басқа күлуге, бес нәрсеге асық болу, бес нәрсеге қашық болу, адам болам десеңіз, тілең өмірің алдында, оған қайғы десеңіз, бес тұспаның өсек өтірік мақтан шақ, ерлік бекет маушы шақ, бес тұспаның білсеңіз. Бұл бәрекелді. Тамаша. Бұл ол шапалақ. Енші, сіздерді жалғастыра кетіңіздер. Өздеріңіздің сүйікті ақындарыңыз, жазушыларыңыз кім? Кімнің өлеңін оққанды жаныңыз сүйеді? Мен деген Абай Құнан, біріншіден Абай Құнанбаев атамызды. Ол менің сүйікті жазушым. Және себебі бір күні бір бала әкесіне келіп сұраған екен.
не үшін Абай Құнанбаев атамыздың өлендері түсініксіз деп сол кезде әкесі баласына былай жауап берген. Сен балам қателеспе. Себебі Абай атамыз маңызды ойы тереніне қойып жазады. Себебі біріншіден, оны түсінбеген балалар оны қайттан оқып, түсінбегенше түсінуге тырысып оқып, сосын оны ізденіп, мағынасын түсінуге. Және де біздің Абай атамыз нақты нақыл әдеби көркем сөздерді қолданады. Екінші менің сүйікті ақыным, жазушым бұл деген Қадыр Мырза Әли. Себебі ол кісі деген бүгін сандарын бірдей қылып, мағынасын түсінікті қылып, тақырыбына келтіріп жазады. Балаларға түсінікті болу үшін. Жақсы, Әлінат. Балаларды жақсылыққа шақыруға тырысады. Гүлбегім. Менің сүйікті жазушыларымның бірі ол Мұхтар Шаханов. Мұхтар Шахановтың маған көбінесе 12-де неге үшті алуға болмайды деген шығармасы, Танагөз шығармасы, Отырардың Керуері шығармасы өте қатты ұнайды. Рухты дейсіз иә, сондай өлеңдері. Рухты, қазақ рухын көтеріп, намысыңды оятып жібереді. Және барлығы айтып кеткендей, Абай Құнанбаев өте қатты ұнайды, өлеңдерінің мағыналары өте астарлы. Жақсы. Жалпы менің бір айта кететінім, мен мысалы өзімнің сыни тұрғымнан әр ақынды немесе жазушыны осындай деп жақсы немесе жаман деп бағалауға болмайды деп ойлаймын. Себебі тек бір сүйікті ақыным болады ғой. Бірақ сүйікті ақыным болады. Мысалы сүйікті ақыны өте көп шыны керек. Менің сүйікті ақындарымның бірі ол жаңағы Жұбан Молдағалиев, Мұзафар Әлімбаев, Абай Құнанбаев дегендей. Жалпы ал сүйікті жазушыларымның бірі бұл Бердібек Соқпақбаев. Өйткені ол кісінің шығармасы тілге жатық, оңай балаларға арналған шығарма. Сүйікті ақынымның жаңағы Жұбан Молдағалиевтің рухына арналған бір өлеңімді оқып кетсем. Әрине, мархабат. Ол өлеңімді мінекі мен осы Шауқазым жас қаламгерлер мектебінде шығарған болатынмын. Бұл өлеңімнің аты Аманат. Аманат Жұбан Молдағалиевке арнау. Жұбан ақын жырының алған нәрін бірімін. Ақын туған ұлы жер, мен де жайық ұлымын. Жайық ақын жанысың, шабыт берген ағысын. Жұбан жырын оқсам, көтерлер намысын. Мен қазақпын ірімін, биік ұстар ұғымын, ұлттың мұңын жырлаған, мен Жұбанның тілімін. Болсын деген азамат, Жұбан жыры ғаламат, кейінгіге жырлары қалған мұра аманат. Бәрекелді, тамаша. Керемет жыр екен. Ендіше Жауқазын жырлары оқылып жатыр ғой. Ендіше сіздің жырларыңызға кезек берсек, бір лирикалық, бір тамаша бір туындыңызды халыққа тарту етсеңіз. Лирикалық деп отырсыз ғой. Жалпы бұл кітап 4 бөлімнен тұрады, кітапқа енгізілген. Соның екінші бөлімі бұл сезім деп аталады. Нағыз лирика дейсіз ғой. Иә, нағыз лирика. Сезімнің пернелерін шертетін дейсіз. Тағдыр деген біз екеуміз шығарымыз деген өлең. Оқығанмын. Иә, оқып берейін. Сынақ қалып, сезімімді мұнар күз, бір аттаған болашаққа шынарымыз. Бұл жалғанда ештеңе жоған шейін, тағдыр деген біз екеуміз шығарымыз. Біреулерге ұнамаспыз, ұнарымыз. Алдан шыққан әр бөгетке шыдарымыз. Кезде соқта кездескен мен, сені мен, тағдыр деген, біз екеуіміз шығарымыз. Әр сәттердің қадірінде ұғарымыз, белестерге пәлкім бірге шығарымыз. Талайларға арман ғана болған мен, тағдыр деген, біз екеуіміз шығарымыз. Қиял дауға, арман дауға құмарымыз. Жолдар мынау, тоғыстырған сыңарымыз. Жанарымнан жүректегі сырдыққан тағдыр деген біз екеуіміз шығармыз. Тамаша. Керемет. Тағда? Әрине, жұп болсын. Жұп болсын. Дәл өзіңдей
сүйалмайды мен ешкім. Бірде жылдыз, енді бірде айменен, қиялдана кеңестім. Бейнеленген санамдағы суретті, мен де бірге келістім. Құз құдірет шықса дағы алдымнан, қыран болып теңестін. Әппі ғарман болғанымен қайтейін, мен періште емеспін. Көрінбейтін жолын әлде бастым ба, мұң құбылған елестің. Тағдырымды, тағдырыңа жалғаған бақытсызбын, демеспін. Маған ғана жаралғандай көремін, алып бірге асуларын белестің. Дәл өзіңдей болғанымен көп жандар, дәл өзіңдей сүйалмайды мен ешкім. Тамаша. Көп-көп рахмет сізге, өлеңдеріңізге. Ендіше сіздерді қолдап, өздерінің ақ жарма тілектерін арнап жатқан көрермендер де бар екен. Ендіше тілектерлігіне кезек берсек. Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн күншуақ бағдарламасы, білімге құштар әрбір қазақ баласы. Сол құштарлықты көріп, жас қаламгерлерді қанаттандырып жүрген сөздің қадірін біліп, қасиетін жоғары бағалаған Жауқазын жас қаламгерлер мектебінің ұстазы Гауһар Жәрдемқызына алғысым шексіз. Ақын дара шауып жүйрік болмайды дейді. Осындай керемет жетекшілерің барда сіздер әлі сөз өнерінің дүлдүлі боласыздар. Соған тілекшімін, мен араларыңызда отырған Адинаның анасымын дейді. Қызым қанатың талмасын, өнерің үстей берсін, көп рахмет деп осайша керемет тілегін білдіріп жатыр екен. Рахмет. Сәлеметсіздер ме, бүгінгі тақырып өте қызықты екен. Осы отырған болашақ жас қаламгерлерге сәттілік табыс тілеймін. Және Адинаны көріп отқаныма қуаныштымын. Сіңілім, саған Абай, Сәкен аталарымыз секілді жазушы, талантты болуыңа тілектеспін, сенмен мақтанамыз, биік шыңдарды бағындыр, ізгі тілекпен апатайың Айлана және сіңілің Кәусар Камилла деп осайша тілек білдіріп жатыр екен. Тағы да тілек келіп жатыр. Сәлеметсіздер ме, Жауқазын жас қаламгерлер мектебіне шығармашылық табыстар тілеймін. Шәкірттеріңіздің қаламы ұштала берсін. Гауһар Жәрдемқызы, сізге көп рахмет. Шәкірттерімізді осылай жетілдіргендеріңіз үшін дейді. Құрметпен Алижанның анасы өзінің тілегін жолдап жатыр екен. Тамаша. Ендіше соңғы сұрақты өзіңізге қойғым келіп тұр. Енді шындығында осылай тағы да осы өлеңдеріңіз халыққа насихатталу үшін, жүректеріне жету үшін, бір өзіңіздің бір жеке шығармашылық кесіңізді өткізу, немесе бір поэзия кешін өткізу ойыңызда бар ма? Енді бұл кешелі бері қойылып жатырған көп сұрақтың бірі, өткен себебі кеше 42-ші Ақниет гимназиясында өткен кездесу ол шағын ғана топпен өтті. Содан кейін ол кездесуге қатыса алмай қалған адамдар жекеме шығып, біршама адам жазды. Бізді неге шақырмадың, хабарлассаң баратын еді қой, шақырсаң бір хабарландыру көрсек жететін еді қой деген сияқты. Сол себептен де енді сондай көп жаңадай пікірлер, сұраулар болғаннан кейін ол кеште әрине мен өзімнің де оқушыларым қатысқан жоқ. Сол себептен де осы оқушыларыммен бірге бір шағын тағы бір кездесу болады деп ойлаймын. Алдағы уақытқа жоспарлаймыз. Бір кешім бар, алда әлі өтетін дейсіз ғой. Бір тойым бар. Иә. Бұйырса. Керемет. Ендіше, құрметті қонақтар, алтын уақыттарыңызды бөліп, бүгін күншуақ бағдарламасына келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Жалпы өлең оқылған, өлең туралы бір әдемі рухани кеш болды. Сізге рахмет, шығармашылығыңызға шалқар табыстар тілейміз, еңбегіңіздің жемісін көріңіз. Осылай дәрежеңізді көтерер, өзіңізді биіктетер, шәкірттеріңіз көп болсын. Сіздерге қанаттарын талмасын деген келеді. Өнерлерің өрге жүрсін. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Құрметті көрермен, күншуақ бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмәм. Жан тәніміз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше аман, есен болыңыздар.